Достар, бір сәт ойланып көрейікші. Таңертең оянғанда бойыңыз әлсіз, түскі астан кейін көзіңіз ілініп кете ме? Тәттіге тоқтаусыз әуестік, қарында май жиналуы, аяқ-қолда үйіп қалу сезімі бар ма? Бұл жай шаршау емес. Бұл қант диабетіне бастайтын жолдың алғашқы қадамдары болуы мүмкін. Сізбен бірге доктор Берік, қазақша түсіндіретін денсаулық кеңесшісі. Бүгін біз маңызды тақырыпты бірге талдаймыз. Көп адам қант диабеті тек қантты көп жегеннен болады деп ойлайды. Бірақ шын мәнінде бәрі инсулинорезистенттіліктен басталады. Бұл ағзаңыздағы жасушалар инсулинді тыңдамай қойған кезде болатын жағдай. Соның салдарынан аштық сезімі жиілейді, әсіресе кешкісін. Тамақтан кейін ұйқы қысады, салмақ тастау қиынға соғады, іш майланады, жүрек пен қан тамырлары қысымға түседі, есте сақтау қабілеті әлсірейді. Бірақ жақсы жаңалық, мұның алдын алу өте оңай. Егер бүгіннен бастасаңыз. 3 қарапайым қадам. Бірінші, көмірсуларды азайтыңыз. Ақ нан, тәтті тағамдар, газдалған сусындар орнына көкөніс, ақуыз және пайдалы майларды таңдаңыз. Екінші, тамақтану аралығын ұзартыңыз. Жиі шағын тамақ ішу орнына күніне 2-3 рет қана тамақтаныңыз. Үшінші, күнделікті қозғалыс қосыңыз. Кемінде 30 минут жаяу жүру немесе жеңіл жаттығу жасау жеткілікті. Бұл әдеттер преддиабетті толыққанды қант диабетіне айналдырмауға көмектеседі. Айтпақшы, біздің арнаны көп адам көріп жүр, бірақ олардың көбі жазылмаған. Егер бұл видео сізге пайдалы болса, жазылып қойыңыз. Бір ғана басу осындай қазақша, шынайы ақпараттың таралуына тікелей үлес қосады. Менің бір таныс апайым бар еді. 58 жасында дәрігерлер оған преддиабет деген диагноз қойды. Ол басында мән бермеді, бірақ уақыт өте келе шаршаңқылық, ұмытшақтық, түнгі зәр шығару жиілеп кетті. Сол кезде ол тамақтану әдетін өзгертті. Таңғы тоқаштардың орнына жұмыртқа мен көкөніс жеді. Кешкі шайдағы тәттіні қойды. Күн сайын 40 минут жаяу жүрді. 3 айдан соң қант деңгейі қалыпқа келді. Ал өзі жеңілдеп көңіл күйі жақсарды. Бұл доктор Берік, сіздің виртуалды кеңесшіңіз. Күніне бір кеңес, жыл бойы денсаулық. Берік болыңыз, бірге болыңыз.